Біздің Астана халықаралық қаржы орталығы жаһандық индексте 51-ші орынға жайғасты. Мамандар бұл рейтингті түзу барысында 102 қаржы орталығының көрсеткіштерін назарға алыпты. Яғни біздің Астана халықаралық қаржы орталығы бел ортадан ойып тұрып орын алды. Жалпы енді алдағы уақыттағы даму жоспары мен болашағы қандай, оның келешегіне не күтеміз, осы тақырыпты бүгін студия мамандарымен талқылаймыз. Армысыздар, эфирде қаржы ток-шоуы және мен Қайырбек Жайлыбекұлы. Менің жанымда салиқалы сарапшылар ол Сапарбай Жұбаев, экономист, және Арман Батаев, Астана халықаралық қаржы орталығы бизнесті дамыту тобының аға менеджері. Армысыздар, қош келдіңіздер. Әуелі уақыт тауып сұхбат беруге келіскендеріңізге алғыс айтамын. Шаман емес көрсеткіш, 51-ші орын 102 қаржы орталықтарының арасынан. Рахмет. Арман, енді орталықтың... Екі жылдың ішінде, иә. Енді алдағы уақыттағы жоспарынан бастайықшы, не істейін деп жатырсыздар? Бұнымен тоқталмайтын шығарсыздар? Иә, әрине, келешекте ары қарай біз өзіміздің стратегиялық бағыттарымыз бар. Ол біздің нарық қаржыларын, ислам қаржыларын, қаржылық технологиялар, жеке тұлғалардың әл-ауқатын басқару, активтерді басқару, осы бағыттарды ары қарай дамытқымыз келеді. Сол үшін әрине шетелдік инвестбанктермен, шетелдік халықаралық орталықтармен тығыз қарым-қатынастар орнатып жатырмыз. Десек те амбицияңыз мықты екен. Енді екі жыл деп атап өттіңіз, соған қорытынды жасайықшы, қандай нәтижелерге қол жеткіздіңіз? Және өзіңіз атап өткендей, жаһандық қаржы орталықтарының 51-ші орнын алдық. Қазіргі таңда 29 мемлекеттен 280 мекеме тіркелді. Қаржы орталығының қызметі үшін қандай орган керек? Жаңа биржасы керек па, соты керек па, халықаралық төрелік орталығы, жаңағы комитет по надзору дейді, реттеуші администрациясы, барлық органдар құрылды қазіргі таңда. Және кез келген халықаралық бір мәмілені құрастыру үшін барлық жағдай жасалған. Және юрисдикция дайын деп айтуға болады. Өзіңіз білетіндей, біздің АХКО орталығы ол ағылшын юрисдикциясымен жұмыс істейді. Сондықтан біз өзімізді тек қана қазақстандық орталық деп санамаймыз. Ол осы Евразия өңіріне қаржы хабы ретінде қараймыз. Яғни нақты бағыттар айқындалды, сәйкесінше өздеріне тән міндеттерін алды. Әрбір құрылым. Енді Сапарбай Душанұлы, қалай ойлайсыз, болашағына не күтеміз? Әлемді қаржы нарығында перспективасы қандай осы орталықтың? Әрине, енді болашақта бізде мүмкіндіктер үлкен деп айтамыз. Себебі не? Екі түрлі нәрсе бар. Мәселе мынау дамыған қаржылық жағынан дамыған мемлекеттер, мына Лондон қаржы орталығы, Нью-Йорк дейміз, Токио, Гонконг дейміз ғой, олардың өсуі өте қиын. Себебі олардың базасы үлкен. Ал енді біз бір жаңадан болғаннан кейін бізде өсуіміз көбірек, мүмкіндіктеріміз көп демекшімін де, енді жоқ жерден шығарып жатырмыз ғой. Енді азғантай ғана тәжірибеміз бар, мынау Алматы өңірлік қаржы орталығы болған, соған сүйеніп, кейін мынау Ресейдің қаржы орталықтарымен біргелікте шығып жатырмыз дейміз. Мен сондықтан бір қызығып тұрмын, бұл 51-ші орынды бізге жаңағы 102 мемлекеттен, біздің жаңағы 160 мемлекеттен 51-ші, 50-ші орындардағы мынау жалпы экономикалық жағдайымызға қарап берді ме, жоқ, өздерінің бір нәтижелері болды мекен дегенде, мен қазір жауап таптым, арасында өздерінің бір нәтижелері, яғни осы қаржы орталығын жұмыс істейтін бір құрылымдарын құрып болған бұлар. Енді жұмысты енді мен ойлаймын, енді бастайды бұлар. Жаңағы айтқан сөзім қайталанымда, бір жоқ жерден бір бастап жатқан сияқтымыз біз. Қазақстан өзінің бір 28 жылдан бері егемендігіне келгеннен кейін осы Астана қаржы орталығын басқару бізде бір 2 жыл, 3 жыл ғана бір көңілімізге бір келген бір жұмыс болды. Сондықтан жаңа айтқандай мүмкіндігіміз зор, әрине мәселелеріміз де өте көп.
Мәселен, Қазақстанға инвестиция тарту мәселесі бірінші орында. Екінші, осы мынау әлемдік қаржы орталықтарының арасында кете алу. Мен бұрын жаңағы айтушым ғой, мынау студенттерімізді сұрайды. Мынау Токио, Гонконгта бір қаржы орталығы бар, кейін батыста бар. А мынау орталық бір осы Евразия континентінің ортасында бір көңілге тонарлық қаржы орталығы жоқ еді. Мен білмеймін, мына Пакистандарда Карачи деген үлкен мемлекеттер бар, Делиде, олардың бір естіп, оншалықты бір білмегенбіз. Соның орнын толтыратын бір осы Астана қаржы орталығы басталып, мына Орта Азиялық, Оңтүстік Америка, Азиялық мемлекеттермен қосылып, бір үлкен қаржы мүмкіндігін шығарса болады. Бұның негізгі мақсаты елімізге инвестиция тарту, Қазақстандағы қаржы нарығын кеңейтіру, қаржылық технологияларды көбірек халқымызға сіңдіру, бұл біздің экономикамыз дамуына алғышарт болады деп естеймін. Арман, осы тұрғыда қандай жұмыстар бар атқарылып жатқан? Яғни бірінші мәселе инвестиция тарту. Инвестицияны өз елімізге және өңірге, тек қана біз осы қазақстандық емес, өңірге инвестиция тартуда өзіміздің орнымызды алғымыз келеді. Және айтқандай, шетелдік инвесторлар келген жағдайда олар ең бірінші нені іздейді? Өздеріне таныс заңдарды, актілерді, юрисдикцияны іздейді, сотты. Сондықтан осы жерде жаңағы ағылшын юрисдикциясы құрылған. Біз өзіміздің жаңағы дайын құрылымдарды және ол құрылымдарда халықаралық қаржы орталықтарында тәжірибелі 30 жылдан астам өтілі бар адамдарды тарта білдік. Сотта жаңағы 9 біздің судья бар. Олардың өтілі жоғары. Бізге шетелдік инвесторлар келген кезде, жаңағы Лорд Вульфті айтқан кезде, олар ол кісілерді таниды. Ол да бір мәртебе? Көрсеткіш? Ол бір көрсеткіш. Және ол тәуелсіз сот болып табылады. Сот өзінің бүкіл Қазақстан территориясында өзінің жаңағы айтады ғой, исполнениесі, оның шешімі өтеді Қазақстан территориясында. Сондықтан олар осы нелі көрген кезде барлық дайын юрисдикцияны сол тартымды болып болады деп есептейміз. Енді бұдан да басқа алға қойған мақсаттарға қол жеткізу аясында қандай кедергілер кездесуі мүмкін? Халықаралық аренада қаржы орталықтары көп. Олардың барлығы бір-бірімен бәсекеде. Жұтылып кетпеуі. Иә, бір-біріне тарту. Және тек қана халқымыз, осы өңірде де мысалы біздің жақын өзіміздің көрші мемлекеттерде олар да осы өңірдегі инвестициялар үшін бәсекеде. Сол бір, әрине кедергі болады, бірақ біз өзімізді сол кедергілерден өту үшін дайын деп есептейміз. Енді бұдан шығу жолдар бар ма? Шешу жолдар? Әрине, енді мүмкіндіктер зор дегенде мен мүмкіндіктерді былай айтып отыр едім. Жаңағы екі мәселе бар бұл жерде. Бірінші, ішкі мүмкіндіктер, кейін аймақтық мүмкіндіктер. Енді ішкі мүмкіндіктер деген кезде біз Қазақстанды бүгінгі күндегі қаржы нарығын, ақша, жаңағы валюта жағы бізде дамып жетті. Мәселен, несие алу, ақша табу мәселесін біздің кәсіпорындар оншалықты қиналмайды, халқымызды қиналмайды. Ақша болса банкке барады. Ал енді бірақ басқа түрлері, мәселен, жаңағы бағалы қағаздармен сауда мәселесінде халқымыз әлі сәл кенжеленіп тұр. Осы мәселелердің бұны мен мүмкіндік деп есептер едім. Неге? Себебі біздің үлкен кәсіпорындарымыз бар ғой, квазимемлекеттік кәсіпорындарымыз. Соларды біз IPO шығарған кезде негізгі біздің жаңағы оның жаңағы сатып алатындары біздің халқымыз болу керек. Қазірше соны біз бір енді-енді қадам басып отқан сияқтымыз. Әрине бұған бір 5-6 жыл, 10 жылдан бері сөйлесіп келе жатырмыз. Бірақ мынау Астан қарқылары қаржы орталығында осының рөлі мүмкіндігі. Бірақ тәжірибеміз бар ғой біздің халықтық IPO бойынша. Бар ғой, енді тәжірибеміз бар, бірақ халқымызда мәселе анық цифрлар бар. Біздің Қазақстанның жеке тұлғалары 7 трлн ақшасын банктерде депозитте ұстайды. Ол дұрыс па, дұрыс емес па, әрине әркім өзі шешеді. Бірақ соны жаңағы жекешелендіруге, жаңағы қаржы нарығына соған шығару, жаңағы қаржылық технологияларды қолдану мәселесінде бұлардың мүмкіндіктерін әлі өз пайдалана алмай отырамыз-ау деп ойлаймын. Яғни халықтың қаржы сауатын арттыру
енді қалтын көбірек тарту керекті бұны. Біз өздерімше бұлай жоғардағы бір жаңағы настройка болып істеп кете берместен, мына қара халқымызда қарапайым халықты соның бір нәтижесін көру керек, табысын табу керек, сезу керек. Яғни үстіртін қарамай түбіне көру керек. Иә, халықтың қатысуын. Иә, қоса кетейін деген, иә, толықтай келісем. Бізге келіскенмен нәтиже керек та. Енді әрине сендерді бүгін сұрамаймыз. Жақында оның нәтижесін көрдік. Мысалы, Қазатомпром квази мемлекеттік мекеме ол алғашқы рет 2018-нің қарашасында IPO-ға шықты. Сол кезде 15%-тің 3%-ы осы жерде осы біздің Ақ-Қо биржасына сатылды. Ал осы жолы жаңағы өткен айда ғана тағы да қанша 3%-ын сатқысы келген кезде осы жартысынан көбі жаңағы сатылған SPO болды, жартысынан көбі осы біздің Астана қаржы биржасында сатылды. Сондықтан ол көрсеткіш. Содан кейін және жақында Алмакс холдингі өзінің халық банкінің 10%-ын сатты. Сол кезде де көп мөлшердегі акциялары осы жерде сатылды. Және ол не дегеніміз? Ол дегеніміз бізде Ақ-Қо орталығында биржа дайын. Және сол биржаға шетелдік инвесторларда жаңа Лондоннан емес, осы жерден келіп қазақстандық жаңа компанияларды өздерінің портфолиоларына салу үшін осы біздің AX жаңа биржасында Астана International Exchange дейміз, сол жерден келіп алып отыр. Ол деген көрсеткіш негізі. Лондоннан да алса болар еді, бірақ осы жерге келіп алып отыр. Ол сенімді білдіреді. Яғни биржа сәтті жұмыс істеп жатыр. Иә, сонымен қатар тек қана қазақстандық эмитенттер емес, шетелдік эмитенттер, полиметал дедік, ол Ресейдің компаниясы алғашқы ондыққа кіреді жаңағы нені алтынды не табудан. Түрлі түсті металдармен шұғылданады. Түрлі түсті металдар көбіне алтын. Және сол ол Лондонда да жаңағы Ресейдің Мәскеу биржасында да оның листингісі бар, акциялары бар, бірақ ол келіп осы біздің AX-та орналастырды өзінің акциясын. Сол кезде де адамдар жақсы қатысты, олар еткені қанша сатқысы келді, олардың сатам деген мөлшерден 2-3 есе асып түсті жаңағы сұранысы. Ол деген, ол жақсы көрсеткіш. Және сол орналасқаннан бері ол бізде сәуір айында алғашқы орналастырылды. Бір акциясы қателеспесем шамалы $10, қазіргі таңда акция $14-ға жақындап қалды. Ол дегеніміз жаңағы бір 6 айдың ішінде өте жақсы. Ол компания жақсы көрсеткіш көрсетті. Және осы біздің инвесторлар халықтан шыққан жаңағы AX-қа кірген табыс таба білді деп есептейміз. Сіз Арман кәдімгідей сүйінші сұрай келіпсіз бүгін. Енді мен айтпақшы болғаным, осы болашақта осы нәрселерді де мынау қарапайым халыққа да жеткізу мәселесі бұлардың алдында өте үлкен мәселе болып тұрды. Әрине, бұлар енді бір бизнесмен сияқты өздерінің табысы үшін, жаңағы өздерінің рейтингі үшін әрекет жасап кетсе, жаңағы не дейді әлгі, халықтан үзіліп қалмайды ма деген мен бір күмәнім бар да. Жоқ, біз жаңағы неміз ғой, юрисдикция, инфраструктура. То есть біз барлығына мүмкіншілік береміз. Инвесторларға да, эмитенттерге де, инвестбанктерге де бізде барлық құрылымдар дайын, келіңдер, жаңағы акция, облигациялар, қандай құнды қағаздарды шығарам десеңіздер дайын. Және қоса кетерлік бізде қазір ETF-тар шығарылып жатыр. Ол дегеніміз жаңағы былай айтсақ қазандар. Қазан соның ішіне түрлі облигациялар немесе акциялар жиналады. Әртараптандыру диверсификация дейді ғой. Диверсификация жасау үшін. Сонда лондондық ITI фонд өзінің евробонд ETF-ін осы жерде орналастырылды және қазір сол жерден алсаңыздар болады. Жалпы бағана рейтингті бекерге айтқан жоқпын. Имиджді қалыптастыру аясында қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Енді имиджі де болу керек қой, инвестор тартамыз десек. Осы шілде айының басында Астана Finance Days осы біздің Ақ-Қо орталығында өтті.
сол кезде 100-ден аса B2B дейді, жаңағы бизнесті бизнеспен кездестіру. Оларға барлық мүмкіншіліктер жасадық. Солардың ішінде жаңағы CITIC, China Bank Corporation, жаңағы Blackford Capital, Goldman Sachs, Қытай құрылыс банкі және басқа да шетелдік инвестбанктер келіп, осы жергілікті, немесе осы өңірдегі жобалармен танысып өтті. Және бұл әрине өзімізді басқаларға таныта білу үшін өте жақсы бір мүмкіншілік. Осы АХКО-ға шетелдік делегациялар елімізге келген кезде біздің жаңағы құрылымдарды, юрисдикциямызды таныстырып өтіп жатырмыз. Сол осындай жаңағы шараларды Астана Finance, Астана Economic Forum деген өтіп жатыр ғой. Соларды осы біздің алаңда өткізуге тырысамыз. Енді мұндай форумның қаншалықты маңызы бар? Өйткені жұрт арасында неліктен қаржы құрбысқа жұмсаймыз деп пікірлер қалыптасқан. Енді мен былай дер едім, рас халықта осы біз Қазақстанда қаржылық орталықтар түзіп атырмыз, өте үлкен жетістіктерге жеткізіп атырмыз дейміз ғой, а бірақ халықтың, қарапайым халыққа осының кәсіпорындарға жеткізетін бір пайдасы дейміз ба, жәрдемі дейміз ба, сол оншалықты білінбейді. Себебі мен айтпақшы едім, мәселен бізде кез келген проблемалардан болсақ, мәселен шағын және орта бизнесін дамыту мәселесі. Ол бізде 28%-да мына өркениетті мемлекеттерде бір 40-50% көрсеткіштерін көрсетеді. Неге бізде дамымай атырмыз? Менің пікірімше, осы мынау Астана халықаралық қаржы орталығындағы мынау жекешелендіру мәселесінде бір қандайдыр бір арадағы бір алшақтық бар сияқты. Неге? Себебі бізде мынау үлкен квази мемлекеттік кәсіпорын бар ғой. Ол өзіндегі барлығына бизнесті өзінің қолына алады. Мәселен, транспорттық мәселесінде, суында, инфраструктурасында алып алады да, үлкен болғаннан кейін оған біреуге жалынғысы келмейді ғой. А егер де оны бір жекешелендіріп, тек қана өзінің жұмысын істейтін болсақ, мына ArcelorMittal сияқты, ол анау жанындағы жаңа қызметпен шұғылданатын бәрін шағын және орта бизнеске береді. Осы жолда мен ойлаймын, Астана қаржы орталығы қандай жұмыс істеп жатыр, осының бір стратегиялық жоспарларында бар ма екен деген сұрау туындайды. Және елбасы айтып өткендей, квазимемлекеттік компаниялардың жекешелендірілуі осы жерде өтет деп үміттенеміз. Жаңа Қазатомпромнан кейін келесі Air Астана, Қазақтелекомның SPO, Қазмұнайгаз және басқа да компаниялардың жекешелендіруі осы жерде өтеді. Сол жерде халық та осылармен жаңа өздерінің келешекке жинаған капиталын соларда... Кешіресіздер, Арман, осы өте жақсы сөз. Біз жекешелендіреміз деп 5-10 жылдан бері айтып келе жатырмыз да. Бірақ мен мәселен осы Қазақстанға келгенде 2006 жылы келгенімде, мынау біздің жалпы ішкі өніміміздегі мемлекеттік осы квази мемлекеттік кәсіпорындардың үлесі бір 45-47% еді. Бүгінгі күнде сол 52-53%-ға көтеріліп кетті. Осы біз әрекет жасап жатырмыз, жаңа шағын және орта бизнесті дамыту үшін олар жекешелендіруге, ал президентіміздің осы жақындағы бір баяндамасында айтты, әрбір осы квазимемлекеттік кәсіпорындар өздерінің әлгі филиалдарын аша беріп, жаңағы 52-53-ке дейін шығып кетті. Бұл деген сөз біздің шағын және орта бизнесімізге түбіне балта шауып жатыр деген сөз. Сондықтан осы, ал оны кім шеше алады? Тек қана осы қаржы орталықтары шеше алады. Реттеуші құрылым ретінде. Осы мәселеде біз айта береміз, ал қашан азғантай болса да бір нәтиже болу керек қой дейді. Яғни жалпы ішкі өнімдегі үкіметтің үлесін азайту. Иә, онда да біз сізге қосыламыз, бізде сонда үміттенеміз. Осы айтып тұрмын ғой, жаңағы АХКО-ны үлкен бизнес, мемлекеттік болсын, жеке үлкен мекемелер болсын қолдана алады және өзінің нелерін мемлекеттің несін азайту үшін шынымен үлесін азайту керек және солына азайту үшін халық оны бірден сатып ала алмайды негізі. Оны бірақ кімдер сатып ала алады? Жаңағы шетелдік инвестбанктер. Және сол үшін біз қарым қатынастарды жақсартып жатырмыз. Олар өздерінің портфолияларына осы қазақстандық мекемелердің де акцияларының өздерінің портфолияларына қосып, және диверсификация жасап, және әрине олар және неге шыққан кезде биржаға олардың акционерлері шетелдік инвесторлар болған кезде
жена айтады ғой, corporate governance, компанияны басқару мәселелерді жоғарғы сатыға көтерілетін еді. Сондықтан жаңағы бүкіл мүмкіншілік болу үшін жасалған, бізде сол жаңағы жекешелендіру процесіне сенімімізді артып отырмыз. Барлық жерлерде айтылып отыр, жаңағы ахқо дайын деп. Шынымен де ол бәріне дайынбыз. Яғни алғы шарттары бар. Енді болашақта кімдермен ынтымақтастық туралы шарттарға қол қою жоспарланып отыр? Қазіргі таңда және айтты өткенде бізде жаңа Шанхай биржасы, жаңа Goldman Sachs дедік, Жібек жолы фонды, NASDAQ биржасы, олар біздің стратегический партнер болып табылады бізде. Келешекте де осында үлкен инвестбанктерді өзіміз арғарай жаңағы қарым қатынасымызды жақсартқымыз келеді. Мемлекеттік халықаралық қаржы орталықтары болсын, инвестбанктер болсын, солар келеді деп үміттенеміз. Қазіргі таңда, қателеспесем, 124 отандық және халықаралық мекемелермен жаңағы Memorandum of Understanding деп солар қол қойылған. Өзара түсіністік меморандумдар, иә. Бұлар не береді? Халыққа не береді? Нарыққа не береді? Бұлар жаңағы бұлардың ішінде ең үлкені IOSCO деген бар. Біздің биржада басқа шетелде орналасқан мысалы брокерлар болсын, инвестбанктер болсын, өздерінің шетелдегі лицензияларымен бізде де жұмыс істей бере алады деген сөз. То есть сондайға жаңағы өзара тану лицензияларды. Немесе жаңағы ненің комитет по регулированию Великобритании таможняның несі реттеушісі олар, олар жаңағы AX биржасын өздерінің инвесторлары үшін және салық төлеушілер үшін айтады ғой, танылған биржа деп қабылдайды. Ол да олар мысалы жаңағы британдық инвесторлар қорықпай осы жерге жаңағы өздерінің инвестицияларын жасай алады. Немесе жаңағы басқа да халықаралық нелер өзара нелердің лицензиялардың тануына мүмкіншілік береді. Біздің осы жерде жаңағы құрылған компаниялардың сол жерде де жұмыс істеуіне мүмкіншілік береді. Олардың бізде, біздің оларда. Енді мен мынандай бір нәрсені Қайырбек көтермекшімін де, осы біз енді болашақта даму үшін бүгінгі күнде бұлар мынау әлемдегі белгілі, бәріне жұртқа танымал жаңағы әлемдік инвестициялық компаниялармен жұмыс істеп жатыр, ал біз бұны Астананы ашқан кезде мынау өңірлік, яғни Орта Азиялық 5 республикада қазір бір 72-75 миллион халқы бар, олардың да әлеуеті күшті, халықаралық валюта қоры болашақта бір ең өсім беретін жер деп осы жерді таныған. Осы себебі орналасқан жерімізді бір 20-30 жыл шеттен қап кеттік та, енді географиялық ортама. Ал енді мынау Қытайдың Жібек жолын ашамыз дегеннен кейін бізге бір көңіл бөлініп жатыр. Яғни халықаралық валюта қоры бізден үміттің бар. Өсудің даму. Себебі олар әлемдік өсімекші ғой. Мен осыны айтар едім, осы біздің осы қор биржасы, қаржы орталығы осы мәселеде не істеп жатыр? Қандай бір стратегиялық жоспарларында осы мәселе бар ма? Мәселен, Өзбекстан, Тәжікстан, Түркменстан, Қырғызстан бойынша, Ауғанстан, Моңғолия дейміз ба? Иә, ол жерлерде де өткізіліп жатқан шараларда біз қатысуға тырысамыз, өзіміздің жаңағы бүкіл мүмкіншіліктер бар екендігін айтамыз. Және біз жаңағы атап өткенде жаңағы Bank of China, China City Corporation, China Development Bank дегендер осы жерде өздерінің нелері бар, представительствалары дейді, осы жерде, осы жерде өкілеттері бар, және олар жобаларын көрсете алады, және осы Жібек жолы қорларын капиталын қолдана білу үшін. Сол жерде өтіп атқан іс-шараларда біз өзіміздің орталықты танытып, және осы үлкен фондтар, капиталы бар фондтар осы жерде қатысушы болып табылатын, және олар да біздің стратегиялық партнерлар, солардың жаңағы B2B кездесулер дейді, соларды ұйымдастыруға тырысамыз.
Енді сіздер басқа шаралар жаң қатысып жүр екенсіздер, иә? Бақылап жүрсіздер басқа орталықтардың жұмысын. Енді осыларды бір қорытындылай келе, біздің орталыққа қандай мамандарды тарту керек? Негізі бізде атап өткенде BCPD деген бар. Ол үздіксіз кәсіби даму бюросы. Біз осы халықаралық қаржы орталығын ашқан кезде осы BCPD-ді де ашылды. Ол әр халықаралық қаржы орталығына керек мамандарды өзі дайындайды. Международный сертификаттар бар ғой, ACCA, CFA, CIMA дегендер осы жерден алуларына болады. Жаңағы адами капиталды арғарай дамыту үшін, кәсіби даму үшін платформалар бар. Сондықтан біз әрине жаңағы сотқа судьяларды шетелден тарта білдік. Жаңағы АФСА реттеуші де өзіне мамандарды тарта білді. Бірақ арғарай өзіміздің де мамандарымызды дайындау үшін жаңағы келешекте осы мамандар дүниежүзілік адами капиталды бәсекелестікте жоғары орын ала білу үшін осындай BCPD деген мекеме құрылды осы ақыққо орталығында. Яғни бәсекеге қабілетті маманды қалыптастыру басты назарға алынып отыр ғой. Енді жалпы осы орталықтың қалыптасуында отандық бизнестің рөлі қандай? Отандық бизнестің рөлі әрине олар айтады ғой, біз тек қана неміз, юрисдикция, инфраструктура, солар бізге келіп өздерінің жаңағы компанияларының акцияларын жаңағы шетелдік қорларға, инвест фондтарға, инвест банктерге акционер ретінде кіре білу үшін олар осы нені қолданылады, бір-бірлерін жаңағы таныту керек. Біз негізі айтады ғой, инвест банктер бар және жобалар бар, жаңағы компаниялар, мекемелер, бизнес бар. Осы юрисдикция олар бір-бірін жаңағы айтады ғой, қосады. Қаржы орталығында табады да бір-бірін. Осы қаржы орталығында табады. Әрине сол басында осы мемлекеттік компаниялардың жекешелендіруіне үміттеніп отырмыз, бірақ онымен ғана қоса қоймай, өзіміз айтқандай жаңағы Халық банк бастады, Полиметал бастады, ары қарай да осы үлкен жаңағы компаниялардың жалғасы табылады деп есептейміз. Мен осы жерде және бір болашақта шешілмеген бір мәселені көтермекшімін. Осы қаржы орталықтарын түзген кезде бізде мынау егерде әлемдік қаржы бір жүйесін қарасаң, инвестициялық мүмкіндіктері мына өркениетті мемлекеттерде сақтандыру қорларында көп. А біздегі мәселен осы мынау зейнетақы қорында ақшамыз көп, ал сақтандыру қорлары одан бір 10 есе төменірек. Осы жүйеде болашақта осындай мүмкіндіктерді пайдалану жолында бар ма, сақтандыру мәселесін дамыту мәселесінде? Иә, ол жаңағы біздің де жұмыс істеп жатқан бағытымыз болып табылады. Жаңа ислами сақтандыру такафул дейміз. Ол үшін жаңағы барлық актілер, жаңағы барлық реттейтін документтер негізі дайын. Жаңағы шетелдік жаңағы нелер сақтандыру брокерлері дейді, үлкен сақтандыру компаниялары келу үшін дайын. Бірақ өкінішке орай әлі қызығушылық сондай үлкен емес. Қызығушылық біздің ішімізде қызығушылық па, жоқ олардың сырттан келу қызығушылығы? Сырттан келу қызығушылығы әлі танытылып жатқан жоқ. Ол енді барлық нәрсе шешілді, барлығы дайын, енді жақында келеді деп үміттенеміз. Жалпы исламдық қаржыландыру бойынша жағдай қалай? Исламдық қаржыландыру оған да сеніміміз мол. Өйткені осы өңірде тек қана айтып отырмын, біз тек қана Қазақстан емес, осы Евразия өңіріне үміт артып отырмыз. Осы өңірде ислами қаржы, исламдық қаржы ары қарай дамиды деп. Жеке жаңағы осы мен жұмыс істейтін бизнес дамыту тобында осы салада айналысатын жаңағы Шейх Биләл деген, Ахмет деген кісілер бар. Олар шетелдік жаңағы араб еліндегі қорларды осы жерге тарту саласында жұмыс істеп жатыр. Енді осы орайда құрметті мырзалар, болашағы деп тұрмыз тақырыбымыз.
Бір алдағы 5-10 жылдан кейін Астана халықаралық қаржы орталығы қандай болмақ? Бір қиялға ерік берейік, немесе шынымен де осылай болып қалар, қазіргі мен аяқ алысын бағалай отырып. Мен екі нәрседен үміт етемін. Мынау әлемде бір халықаралық валюта қоры, мынау әлем банктері бір үлкен проблеманы көтеріп жатады да. Себебі мынау жаңағы әлі дамып жатқан мемлекеттер қалып кетіп жатыр да, мынау өркениетті мемлекеттер алға кетіп жатыр. Енді мұның өзі былай түсіндірсе де болады. Ал сол мәселені мына Қытай Халық Республикасындағы бүгінгі жағдай соны бұзды. Себебі жаңағы Қытайдың жаңағы жалпы ішкі өнімі бүгінгінде 11 триллион болып, жаңағы Еуропаның алпауыт мемлекеттері Германия, Франция, Англия, Жапонияның бәрін басып озып шықты. Яғни бұл мына дамушы мемлекеттердің де мүмкіндіктері бар екенін бүгін көрсетіп тұр. Біздің жанымызда тұрған осындай үлкен бір алпауыт мемлекеттің жаңағы қаржылық мүмкіндіктерін біз пайдалануымыз керек. Сондықтан ауыл Еуропаға кім арқылы шығады? Біз арқылы шығады. Жаңағы Батыс Қытай, Батыс Еуропа жолында бекерге салған жоқ қой. Сондықтан біздің болашағымыз бұл мәселеде жақсы. Сеніміміз мол. Сеніміміз мол десек болады. Бірақ оны пайдалана білуіміз керек. Өте ықтияттылықпен, өте заңды орындау арқылы, халқымыздың жаңа қаржы сауаттылығын арттыру арқылы деген. Осы орай термин терең ізденіс қажет қой бір жағынан да. Сіз Шарман, 5-10 жылдан кейін қандай уәде бересіздер? Енді 5-10 жылды әрине ол кішкене қиялдауға болады, бірақ қазіргі таңда айтып өткенде 29 елден 280 мекеме тіркеліп қатысушымыз бар. Келесі жылдың аяғына шейін сол санды 500-ге жеткізейін деп отырмыз. Сол біздің көрсеткішіміз болып табылады. 5-10 жылдан кейін жаңағы халықаралық қаржы орталықтарының арасында өзімізді жаңағы 51 дедік қой, одан да жоғары сатыларда көреміз деп есептейміз. Ұялмай қысылмай бірінші орын депті. Құдай қаласа. Ұзақ ретінде жоспарда. Енді ағамыз айтып өткендей, Қытай мен алпауыт Ресей арасында орналасып отырмыз. Және осы өзімізді көпір ретінде және сол елдерде сол елдердің бір-бірлерімен араласуы үшін жаңағы біздің немізді, юрисдикциямызды халықаралық қаржы орталығын қолданамын деп үміттенеміз. Иә, географиялық орнымызды да тиімді пайдалана білу керек қой. Осы орайда. Иә, құрметті қонақтар, студия мамандары, тағы да уақытта сұхбат бергендеріңізге алғыс айтамын. Уақыт тығыздығына байланысты сұхбатты аяқтауға мәжбүрміз. Бастысы маңызды деген сауалдарға жауап алдым. Құрметті көрермен, естеріңізге сала кетейін, бүгінгі бағдарламада біз Астана халықаралық қаржы орталығының бүгінін сөз еттік, өткеніне шолу жасадық, келешегіне көз жүгірткеніміз бар. Осы орайда менің сұрақтарыма жауап берген экономист Сапарбай Жұбаев және Арман Батаев Астана халықаралық қаржы орталығының бизнесті дамыту тобының аға менеджері. Сіздердің жұмыстарыңызға табыс тіледім. Ал мен өздеріңізбен қоштасамын, жақсылықта жолығайық.